Сәлеметсіздер ме қыз-келіншектер достар, бүгін сіздермен таба-тап пісетін пицца дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге 150 мл жылы су, 25 мл сұйық май, 1 шай қасық тұз, 1 шай қасық қант және де 1 шай қасық дрожж қосамыз. Сосын ұн қосып илейміз. Қамырымыз осылай тым жұмсақ емес, қатты емес, орташа болып шығуы қажет. Сосын тапамызға кішкене сұйық майымызды құйып, көтерілген тестамызды екіге бөліп алып, кезегімен пісіріп шығамыз. Бірінші тестамызды тапамызға қоямыз, қолымызбен жайып шығамыз. Осылай біркелкі жайылуы қажет. Сосын мен начинкасына кішкене колбаса мен кішкене ет алдым. Екеуін ұсақтап тураймын және де қызанақты теркадан өткізіп, майонез кетчупымызды жағып, бетіне начинкамыздың бәрін сеуіп, сырымызды сеуіп, духовкаға пісіріп аламыз, немесе тапада осы бет жапқан күйінше пісірсеңіздер болады. Сіздермен болған берекелі дастархан. Біздің каналға лайк басып тіркелуді ұмытпаңыздар.